Студиямызда қонақ бар, таныс болыңыздар. Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты Наталья Дементьева. Қош келіңіз. Сәлеметсіз бе? Қайырлы таң дейміз. Енді 11 қаңтар күні президентіміздің мәлімдемесінде біраз бағыттар айтылды, тапсырмалар берілді деген секілді. Жалпы бұл мәлімдеменің негізгі бағыты мен негізгі маңызы неде деп ойлайсыз? Сұрағыңыз өте орынды, жиі талқылайтын сұрақ, иә. Негізі президенттің үндеуін бәріміз ерекше күттік. Ол кісі тек үкіметке ғана емес, жалпы парламент депутаттарына, атқарушы билікке өз міндеттерін қойды. Сол міндеттерінің ішінде ерекше тоқталғаным, бәрімізге белгілі соңғы уақытта, соңғы осы жаңа жылдың ең бастапқы күндері өте қиын болды бүкіл республикамыз үшін. Сол күндердің ішінде біраз мәселелер, проблемалар айқындалатын болды. Солардың ішіндегі біздің мемлекеттік шекараларымыздың жағдайы. Бәрімізге белгілі, біздің әскери күштеріміздің материалдық базасы, жалпы мүмкін көнерген ба, соның себебінен міндетті түрде ең біріншіден біздің президент айтқандай әскери күштеріміздің жалпы материалдық базасын, мүмкін олардың жалақыларын ерекше бір көріп, назар аудару керек, жақсарту керек деген болады. Саланы жалпы реформалау керек. Әрине, міндетті түрде. Өйткені біздің мемлекеттік шекараларымыз мықты болмаса, біз әрі қарай жылжыта алмаймыз. Я, болашағымыз кең бола ма, болмай ма, белгісіз. Өйткені біздің мемлекеттік шекараларымыз ол ең бірінші приоритет болып табылады. Бұл менің жүрегіме ерекше бір қозғау салар. Одан кейін жалпы әлеуметтік жағдайымыз туралы, Қазақстан халқының әлеуметтік жағдайы туралы ерекше сөз болды. Бәрімізге белгілі, соңғы уақытта әлеуметтік жағдайы төмен, мысалы, сирек аурулармен ауырып қалған балалардың жағдайы туралы сөз айтылған болатын. Олардың осы категориялы адамдардың әлеуметтік жағдайын, тұрмысын жақсарту керек деген сөз айтылған болатын. Осы ретте Қазақстан халқына қор құрылатыны мәлімделді, және енді осы қор туралы айтсақ, бұл қордың қандай қажеттілігі бар, және мақсаты негізгі не болады? Бұл қордың міндеті, мақсаты туралы халық арасында көп сөздер жүріп жатыр, иә. Бір жағынан түсінбеушілік пайда болып жатыр. Осы түсінбеушілікті талқылау, түсіндіру мақсатымен біз күнде халықпен бірлесіп, ақылдасып, талқылап отырамыз. Осы қордың міндеті өте дұрыс, өте орынды, оның көкейкестілігі өте зор. Өйткені міндеті ең біріншіден әлеуметтік жағдай төмен, одан кейін мүмкіндігі шектеулі балалардың жағдайын жақсарту мақсатымен соған қаражат жұмсайтын қордың өзі осы Қазақстан халқына деп аталатын. Сондықтан осы қордың жалпы міндеті өте дұрыс, тек осы қорды бақылайтын күшті бір орган болса, дұрыс болар еді деп ойлаймын. Бұл енді бір дербес болады деді ғой қорды. Енді сұрақ қоғамдық әлеуметтік қор болу керек. Қоғамдық әлеуметтік әл-ауқат қоры. Жұмыс істеу механизмі қалай болады? Қалай жұмыс істеу керек деген сияқты мәселе. Ашықтығы және ашықтығы міндетті түрде болу керек. Осы қордың жалпы жүзеге асыру механизмі қандай болатыны әлі өзім үшін белгісіз, бірақ та мен былай деп ойлаймын, кез келген адамның, кез келген әлеуметтік топтың жағдайын ең біріншіден зерттеу керек. Зерттеп болғаннан кейін қандай да бір есеп болу керек, иә, соны дәлелдеу керек. Міндетті түрде осы адамға немесе әлеуметтік бір топқа көмектесу міндетті, иә, приоритетті болып табылатыны. Сонда ғана шешім қабылдауға болады, қаражат бөлінуге болады деп ойлаймын. Тағы бір енді қоғамның мынау көкейіндегі сұрақ, бұл қорға кімдер қаражат аударады деген. Қазір енді түсінбеушіліктер болып жатыр. Біз жаңағыдай мемлекеттік мекемеде қызмет етеміз, немесе мұғалімбіз деген секілді бір күндік жалақымызды осы қорға аударуға біз міндеттіміз бе? Кез келген қазақстандық, кез келген жаңағы халықтың өкілі осы қорға қаражат аудара ма, немесе бір атымтай жомарт азаматтар ғана аударуы тиіс қор ма деп?
біздің президент осылай деп айтты. Осы қорға ең біріншіден біздің ірі компанияларымыз толып жатыр ғой. Соңғы уақытта тіпті еуропалық деңгей бойынша күшті ірі компаниялар бар, жұмыс істеуде. Небір қалталы азаматтар да бар бізде. Олардың мүмкіндігі шектеусіз деп айтуға болмайды. Дегенмен олар еркін көмектесе алады. Ал мысалы мұғалімдерді алатын болсақ, басқа бір бюджеттік сферада, салада жұмыс істейтін азаматтарды алатын болсақ, олардың әрине мүмкіндігі сондай емес. Шектеулі, сондықтан ірі компаниялар болса, жаңа сіз айттыңыз ғой, адамтай жомар деген сияқты, иә, адамдар бар болатын болса, кез келген адам осы қорға қаражат жұмсауға мүмкін. Сондықтан әрине, мысалы, мұғалімдерді, дәрігерлерді жұмсауға міндетті емеспіз. Олардың жалпы функциялары бір бөлек. Менің ойымша. Бірақ та, егер адамның осындай ниеті бар болатын болса, ол адамның қолынан келетін болса, неге бермеуге болады? Және осы әл-ауқат қорын бақылайтын кеңестің құрамында кімдер болады деген сұрақ туындайды. Енді осы әлеуметтік желіден де көрген болатын, сонымен қатар бұл қаражат қалай бөліну керек, кімге бару керек? Негізі жаңа айттық қой, осы қорды бақылайтын міндетті түрде ашық. Мемлекет басшысы айтты, әділ. Әділ. Халыққа сенімді, авторитеті бар адамдар болуға тиісті. Мысалы, әлеуметтік желілерде қарап отырамыз да, әртүрлі кестелерде жасалған, енгізілген адамдардың біразын білеміз ғой, мысалы, Аружан Сайын деген сияқты. Біздің мәжіліс депутатымыз Ирина Смирнова деген кісі бар. Оларға қалай сенбеуге болады? Олар халық арасында авторитеті бар адамдар, оларға еркін сенуге болады, өйткені олар алдамайды ғой. Осындай сияқты адамдар болатын болса, қордың ішінде, құрамында болатын болса, жақсы болар еді, дұрыс болар еді деп ойлаймын. Сонымен қатар, жаңа айтып кеттіңіз, өзіңіз әлеуметтік желіде отырасыз, халықтың көңіл күйін бақылайсыз. Жалпы осы мәлімдемені, дәл осы аталған ұсыныстарды, аталған бастамаларды халық қалай қабылдап жатыр? Негізі жақсы қабылдап жатыр. Өйткені халық осы президенттің үндеуін ерекше күтті. Халықтың жағдайын жақсарту мақсатымен айтылған жақсы жылы сөздерді халық жақсы қабылдады, ашық жүрекпен қабылдады деп айтуға болады. Бәріміз жарқын болашаққа сеніп отырамыз ғой. Халықтың жағдайы, халықтың өмірі жақсартады деп осы қабылданған міндеттер. Сондықтан негізі халықтың көңіл күйі жақсы. Әлеуметтік желілерді былай қарап отырсам, халық сеніп отыр. Жаңа қабылданған, жаңа келген, жаңадан келген үкіметке жақсы қарап отыр, сеніп отыр. Сондықтан халықты алдамау керек деп ойлаймын. Енді мәжіліс депутаты ретінде осы мәлімдемеде айтылған тағы қай бастамаларға тоқталар едіңіз? Білім саласы туралы біраз әңгімелер айтылды. Енді әрине, кез келген елдің ертеңіне сеніммен қарау үшін біз бүгін балалардың біліміне нақты назар аударып шешімдер қабылдау керекпіз. Біздің президентіміз осы білім беру жүйесіне тоқталатын уақытта былай деп айтты. Міндетті түрде біз техникалық, яғни жаратылыстану математикалық салаға ерекше қарауымыз керек. Яғни нақты қазіргі кезде кәсіп орындардың мамандары керек болып тұр. Өндірісте жұмыс істейтін мамандар керек болып тұр. Біздің мысалы жалпы әлеуметтік өмірімізді жақсартатын өндіріс қой, кәсіпорындар. Кәсіпорындарда мамандар жоқ болатын болса, біз оларды сырттан шақырып отырамыз. Соны жасамау үшін, істемес үшін біз өзіміздің мамандарымызды өсіруіміз керекпіз. Сондықтан сол мақсатымен біздің президент былай деп айтты, кез келген ірі аймақтарда, мысалы, батыста болатын болса, шығыста болатын болса, шетел университеттерінің филиалдарын ашсақ, соны қарастыру керек. Ол дұрыс шешім. Тек осы университеттердің жоғары оқу орындарының миссиясына, міндетіне қарауымыз керек. Өйткені кез келген елдің ділі бір бөлек. Жалпы дүниеге деген көзқарасы бір бөлек. Ал біздің менталитетіміз басқаша. Сондықтан бұл өте дұрыс шешім. Тек соны дұрыстап зерттеу керек. Енді сонымен қатар, әлемдегі ең үздік университеттердің бірсыпыра филиалын біздің батыс өңірлерді ашуға басымдық берді, неге білесіз? Білмеймін, мүмкін осы жақтарда жалпы өндіріс жақсы дамып отыр. Осы өндірісте дұрыс, жақсы, өз ісінің мамандары болатын болса деп
осындай шешім қабылданған болатын. Дегенмен енді бұл гуманитарлық салаларға қандай да бір жаңағыдай біз көп оқып кеттік немесе балаларымыздың енді бұл саланы қоя тұрсын деген емес, меніңше бір теңдік қандай да бір сақталу керек секілді. Теңдік болуға тиісті және де жалпы бізде филологияда оқитын студенттер, мамандар өте көп қой. Мысалы, гуманитарлық бағыттағы мамандар, олар ешқайда кетпейді, бізде қалады. Ал математикалық, физикалық бағыттағы мамандар, олар көбінесе шетелге түседі, шетелге барады, сонда жұмыс істеуге. Мүмкін олардың жалақылары анда кішкене жоғарылау. Бұл жеке менің пікірім. Біз енді өзіміздің былайша айтқан кезде ақылды ресурстарымыздан айырылып қалмауымыз керек қой. Әрине. Осында қалсын деп өзіміздің еліміздің жалпы әл-ауқатын, адамдардың әл-ауқатын жақсарту үшін, олардың үлесі болатын болсын деп сол мақсатта. Сонымен қатар енді шетелдік деңгейдегі үлкен осындай компанияларда қызмет ету үшін сол дәрежеге лайықты біздің де мамандарымыз қалыптасуы керек секілді. Дұрыс. Жақсы, рахмет дейміз студиямызға келгеніңізге. Хабар телекөрермен студиямызда қонақта болған Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты Наталья Дементьева. Бағдарламамызды біз әрі қарай жалғастырамыз әріптестер. Иә, көп рахмет Наталья ханым. Енді қымбатты көрермендер, бізге берілген уақытта өз мәресіне жетіп қалды. Бүгін шығармашылық топ